Sizin balanız 40 yaştağı balanız değil mi? Yani ustaba geldi ya? Ya ustaba alıp getip, sudan 8 günü azaptap, kayvandık ben öltürgen oy, so 8 günü o janağı много профильный больницага барды, со жерден жаңагы моргка барып тастай. Содан кабарсыз мен өзүм издедим, канча издедим, 5 күндө, 6-чы күнү дегенде азыр достору тауып берди. Белгисиз адам деп апарып тастаган. Содан ким ұстап еді? Солдат кийими бар деди келинин. Ишинде бир гражданский кийими бар. Жаңағы 20 шақты адам автобусы, автобус бедан келіп, жаңағы 270 деген ау автобус бед, қай жақтан шығып келгенін білмейміз деді, аяқ астынан ұстап алып кетті. Ол енді жаңағы шеруге, бейбіт шеруге қатысты, 5-ші күні, 6-сы күні жаңағы неге УВД-ның жаңағы сұрауы бойынша, сол жердегі жігіттердің сұрауы бойынша жаңағы неге барған ғой көмекке. Дружина ретінде барған, содан сол екі неге қатысқан үшін 8 күн алып кетеді бұны. Есіктің алдында машинасының дөңгелегі жарылып, бұл жұмысты келін екеу жұмысымызды барып бір көріп келеміз деп шығып кетті сағат 9-да. Сол 9:30-да жаңағы келін кеп тұр, түрінің бәрі бұзылып кеткен, шошып қалды не болды деп. Осылай алып кетті деді. 8 күн біз іздей алмадық. 9 күннен бастап іздедім. 9-ы, 10-ы, 11-і іздедім. Ешқай жерде жоқ. Бәрі қайда барсам жоқ, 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 жоқтан басқа ештеңке айтпайды. 12-сі күні мен айттым ғой, жаңа неге бардық. Жетісу телеарнасында әкімшіліктің бір несі бөлімі орналасқан екен, сол жерге барып не жаздым, арыз жаздым, баламын 5 күн болды, жоқ, ешқай жерден таба алмайын, бар болса барын айтпай ма, жоқ болса жоғын айтпай ма, ешқандай хабар жоқ деп едім, жарайды біліп берем деді. Одан олар звандады, 14-14-ке звандаңыз дедім, 102-ге звандаңыздар деді, одан кейін ДВД-ға барып біліңіз деді. Осылардың бәрі тапқан кезден бастап айтсаңыз, иә, жаңағы сіз бағана біз әңгімелескен кезде сіз айттыңыз, әкесімен жаңағы жездесі көрді, иә, оның денесі күйеу баласы азапталған ба? Азапталған, хайуандықпен өлтірген, басының бас сүйегінің бәрі бұлқылдап жатыр деді, қол аяқ түгел бармақтарының бәрін сындырған, үсті басынан бір не жоқ, бір тамтық жер, сау тамтығы жоқ, қабырғасы сынған, құрылыстың бәрі езілген, ешқандай аяушылық жасамаған. Оның ақ қарасында тексермеген. Тексерсе олар бізге хабар беретін еді. Не ешқай жерде жазылмаған оның фамилиясы жоқ ешқай жерде. Не больницада, не моргта, не ешқай бір жаңағы ДВД-да да, КНБ-да да, жаңағы УВД-да ешқай жерде оның фамилиясы жоқ. Жоқтан басқа ештеңке айтпады, мен өзім жүрдім мен 6 күн. Сіз не талап етесіз сенді? Мен талап етем баламның артын тазалап берсін. Оны, ол террорист емес. Мен прокуратураға бердім. Ешқандай хабар жоқ қазір енді. Дело қозғалды деп бір қағаз келді, одан басқа ештеңке келген жоқ. Бала ол террорист емес. Ол не үшін өлтірді? Неге ол ақ қарасын тексермейді? Қанша балаларды жетім қалдырды? Міне біздің түріміз мынау. Дәрімен жүрміз біз өзіміз. Айуандықпен өлтірді, айуандықпен. Тіпті соттаса да біз көнетін едік, если оның шын кінәлі болса. Жоқ, өлтіруге болмайды ғой. Неге өлтіреді олар? Кім өлтірді, соны тауып берсін.